жаңалықтар болды. Құрметті көрермен, енді біз Астанадағы жақсы жаңалықтарды эфирдің басынан бастап айтып келе жатырмыз ғой. Тағы да жақсы жаңалық біздің елордамызда. Енді біз қонағымызды қарсы алып үлгердік. Қазір қонағымыздың өзі айтады. Әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Майра Ілиясова біздің сүйікті әнші. Біздің апайымыз. Қош келдіңіз, Майра апай. Қош келдіңіз, Майра апай. Қош келдік, қош келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Күшті. Жадырап, жайнап, жарқырап отырсыз әшейін. Әпәдемі болып. Осы екі айдай болды ма? Бір айда болды ма? Таң Шолпанды сағындық. Өй жаным сол. Біз де сізді сағынып, соны сезіп, бүгін қонаққа шақырған жайымыз бар. Иә, Майра апай үнемі жаңалықсыз жүрмейтін жан ғой. Әрине. Қанша көрсең де Майра апай ана жобаны жасап жатады, мына жобаға кірісіп жатады. Тіпті біз үлгермей жатырмыз оның барлығын. Ойда, баста қаншасы жүр. Иә, баста қанша идеялар бар. Иә, соның біреуі бұйыртса қонақтарға, мына көріп отырған көрермендерге айтып өтейік, бұйыртса 8 қыркүйекте Астанада танымал эстрада әншілерінің қатысуымен Бабалар үні этно-фольклорлық дәстүрлі өнер фестивалі өтеді екен. Өтеді. Иә. Бұл қандай ерекшеліктер болады? Жалпы бұл үшінші рет өтіп жатыр. Несімен ерекшеленеді соған тоқта? Бұл жалпы үшінші рет өтіп жатыр. Ең алғаш өткізгенде бірінші күні Сағындырған әндер ай, екінші күні Бабалар үні қатар болды. Сол кезде мен ойладым, енді Сағындырған әндер айды бүткіл халық жақсы көреді, күтеді. Бұл Бабалар үнім соның көлеңкесінде қалып қояр ма екен деп. Бұл жобаның мақсаты кейінгі кезде бізде эстрада, күлкілі, жаңағы неше түрлі сатирамыз бар, драма театрларымыз бар. Сол домбыра не жағы дегенмен де аздау сияқты болып көрінеді маған. Сондықтан мен өзім біраз жыл бұрын Қазақстан Республикасының халық әртісі Қайрат Байбосыновтан бітіргем. Негізі домбырамен айтатын әншімін. Кейіннен эстрадаға эстрадамен айтатын әндер, үлкен қазақ оркестрімен айтатын әндердің өзі бар, бар солай. Соған бет бұрып сол әндерді шығарғанда мен негізі эстрадаға көп шақырып кететін болды. Кейінгі кезде домбырамен мен мүлде шақырмайды. Өйткені мен де қазір таза эстрада әншісі болып кеттім. Өзімнің жеке беретін сольный концерттерімде мен міндетті түрде домбырамен ән айтамын. Сондықтан сағынам домбыраны. Мынау Бабалар үніндегі менің тек домбыра емес, қобыз, жетіген, сыбызғы, барлық ұлттық аспаптар мен өнерімді сазген халықтық этнографиялық ансамблімен бастаған. 20 жыл жұмыс істеген. Ансамблмен айтатынмын, домбырамен айтатынмын. Ол кезде ең алғаш 1981 жылы құрылған ең бірінші фольклорлық ансамбль. Ол анау эстрадалық әншілердің ән айтуынан қарағанда ол мүлдем оның айырмашылығы сол Бабалар үнінің айырмашылығы басқа. Басында сол домбыра, қобыз, керемет әншілер бар. Қобызбен шырқайтын бір жас қыз келе жатыр. Біздің кештің қонағы Қазақстан және Қырғызстан халқының халық әртістері Саламат Садықова мен Роза Аманова келе жатыр. Қырғыздың екі мықты қызы. Кештің қонағы. Олар жаңағы өздерінің қобыздарымен, сонан кейін ансамблмен де айтатын қыздар. Сонымен біз бастаймыз, Бабалар үнімен бастаймыз. Содан кейін ортасына қалай халық әндері, халық әндерін айтатын қыз жігіттер, сосын аяғына қарай біздің жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстанымыз бар ғой. Сонымен біз заманауи әндермен бітіреміз. Сонда бір ән кешінде тек қана мен оны неге олай кейде өкінішке орай домбырамен ән осылай қобыз болады десем билеттің өтілуі бірден түсіп кетеді. Неге екенін білмеймін. Эстрада әлгі біздің Тұрсынбектердің керемет күлдіретін мықты мықты керемет қой. Енді мен өз басым барып бір демалам, 2 сағат отырып күліп сондай келгенде халық әрине керемет бар. Яғни фольклорға қазір оның бір билетті жаңадай өтуінің себебі бір жоқ, соны соған үйретуіміз керек. Енді қараңыз, біз мен 3 жылдай бұрын бастадым, бұрында ол болып жүр, бірақ сәл аздау болатын. Енді осы былтырдан бері Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаның сол кісінің бастауы осы дәстүрді көбейту. Былтырғы бастама ол кісінің 7 күн наурызды тойлауымыздың өзі керемет емес пе? Бір күні домбыра күні, екінші күні ұлттық киімдер, соның бәрі бұрын
таңертең басталатын наурыз. Сосын оның кейін киіз үйге кіріп тамақ ішетінбіз. Құрт, ана мынау сорпа бірдеме түсте тарайтынбіз. Ал былтыр 7 күн тойладық. Мынандай нәрсе бар да, Майра ханым, өзіңізде келісетін шығарсыз, кейде фонограммамен айтылған әндерге өз басым кейде барғым келмейді. Қарның ашып қалады. Өйткені қарным ашады, иә. Жанды дауысты айтылған әндерге жетпейді. Осы ретте сіздің қазіргі болатын фольклорлық концертте жанды дауыста болады деген ойдамын. Әрине, домбыра болғаннан кейін, қобыз болғаннан кейін. Сыбызғы сасырда жетіген барлығы. Жетіген. Бұл жолы бұрын жетігенмен өзінің мектебін алып шығатын қарақат, бұл жолы домбыра мен алып шығады. Міне керемет. Домбырашылар. Домбырашылар шығады. 30-40 домбырашылар қарақат мектебі. Сосын Елмұра Жаңабергенова мен үшін мынау жыр терме сырдың қызы ғой. Оған жететін әнші жоқ. Ол кімнің, Елмұраның мұғалімі Набат деген апайымыз болған. Ол кісі де бірақ әнші, қазір енді жасы келді, өкінішке орай ұмытылып бара жатыр. Ал сол кісінің жолын жалғастырып келеатқан Елмұра, мықты қыз. Енді Елмұраның қызы Салтанат, қобызбен айтқанын тыңдағанда мен аузым ашылып қалды. Салтанатты шақырдық. Салтанат ән айтқанда қобызбен, мен ойлайтын осы ұлдар айтады, қыздар шықпай жүр деп, мүмкін мен кебіруін естімей жүрмін шығар. Но Салтанатты бірден шақырдық, керемет. Сондай мықты-мықты әншілерді. Жоғары деңгейде өтетін емес. Ертұран деген, Ертұран деген. Иә, Ертұран, иә. Естідіңіздер ме? Әлемге танымал біздің. Ол Тұран, Тұран. Ол дұрыс, ол мықты балалар. Ол Алматыдан таралған консерваторияның балалары. Жақсы білемін мен. Ертұран деген. Шымкенттен 4 жігіт шықты. Мен солармен ашқым келеді концертті шақырдым. Керемет. Яғни біз білмейтін. Самалтауды Димаш жан қалай қып шығарды, е, Самалтау. Ал енді ана 4 бала Самалтауды айтқанын көргенде, мен енді жалпы өзім фольклорды жақсы көрем. Ізденіп жүрем. Жылт еткен талант көрсем, телевизорда түсіріп ап, фамилиясын жазып ап, оны іздеп сүйтіп жүрем. Мынау Дінислам деген баланы қазір қазақ әуендерінде ме, қазақ концертте ме? Соны маған, сол бала шығардың алдында маған көп адам жазды. Майра апай, сіз ана баланы көрдіңіз бе? Бұл бала қойшы бала екен, қой бағып жүріп ән айтады екен деп маған видеоларын жібереді. Дауыс дегенің Әміре Қашаубаев ағамыздың Францияда айтып, бүткіл Францияны дүр сілкіндірген дауысына келеді. Бірақ енді жап жас, мен содан әгіге ойладым, ойбай, мынандай талант қой бағып жүргенін іздеп, іздемейін ба? Анан іздеп, мынан іздеп, Қарағанды театрында істейді деп естідім. Таптым. Содан телефон шалам тауып ап. Денисілам, қайдасың, келші, Астанаға келші сен. Мен сені бір жерге орналасып сөйтсем айтады. Апай, сіз құсап мені тауып, қазір мен қазақ концертте жұмыс істеп жатырмын дегенде мен өзім құлап қала жаздады. Сол баланы шығардық. Қандай әнші. Менің ол концерттерімде Денисілам үнемі шығып тұрады. Майра апай, енді біз жақсы жаңалықтарды легін жалғастырып жатырмыз ғой. Енді елордадағы жақсы жаңалықты айтып жатырмыз, өзіңіздегі жақсы жаңалықты айтайық. Өзімдегі... Сау кесер. Ой, ол бар екен ғой деп қойсаңыз. Мен де бар ғой. Бір қазақта мақал бар ғой, мен ұрлық қылғанда ай жарық болып тұр. Иә. Сол сияқты мен былтыр бір осы ойладым, біздің жасымыз келді, келесі жылы менде үлкен бір мереке, юбилей болады. Оған рахмет, филармония дайындалып жатыр. Мен Астана қаласы филармониясының әншісімін. Астана әкімшілігі маған өте жақсы көзбен қарайды, дайындаламыз деп жатыр. Соның алдында мен осы жасы келгендер неге сахнадан кетпейді, неменеге жүріп алады деп айтпасын деп бір керемет клип түсірдім. Ол клипті енді осылай тұсау кестірем дегенде таң шолпан жазғы демалысқа кетті де қалды. Барлық жерде таңғы нелер, жаңалықтар, анау-мынаудың бәрі. Сосын қойдық, не істейміз? Артынан бере бастады, Қазақстан телеарнасы керемет қолдады, жүріп жатады ол ән. Сол енді биыл Қазақстан деген әнді түсірдім. Бір жағынан өзімнің юбилейім алдында тағы да жұмыс істеп жүргенімді, жанды дауыспен айта алатынымды. Филармонияда біз үнемі жанды дауыспен айтамыз. Сондықтан біздің концертке келуіңе болады. Ұйықтамайсың. Келмей, міндетті түрде келемін. Ал енді ол клипте сіз осы клипті әнді орындағанда сіз жалғыз емес екенсіз, иә? Бұл жерде Қазақстан деген әнді шымкенттік жас композитор, көп ешкім тани бермеген, жіберді. Сосын маған сөз жаздырттым. Сөздер онша ұнамады. Сонымен семейлік тамаша бір бауырым бар, Аслан Ғафуров деген. Сол 3-4 ақынға жаздырттым, сол нені таңдап алдым. Сосын тыңдасам, Қазақстан деген анандай үлкен республика туралы әнді жалғыз өзім айтып тұрсам, бір деңе жетпейтін сияқты.
Сондықтан Асхат Маямиров мырзаның басқаратын жас көрермендер музыкалық театрының әншілері бұл 2 жылдан артық менің қасымда өлең айтып жүр. Сол балалар өте талантты 4 бала. Талантты балалар. Сосын мен сұрайым Асхатқа айтам. Бізде балалар көп, апай, театр актерлары ғой, алып шығып өлең айтуыңызға болады деп айтты. Сосын мен айттым, өзі бойы ұзын болсын, өздері креативті келіскен болсын. Иә. Сосын дауыстары күшті болсын дедім. 4 баланың айтқанда бірінен бірі өтеді. Сол балаларымды алдым да бірге айттық. Енді тағы да Таңшолпан жоқ, жазғы демалысқа тура. Жоқ, апай, сіз үшін біз кеткен жоқпыз. Сөйтсем. Сіз үшін біз арнайы жұмыс жасап отырмыз. Қала күніне болады деді, ол да шынын айтсам болмай қалды. Мынандай тұсау кесілмей қалды. Сөйтіп жүргенде міне шақырып жатырсыңдар, жалпы 7-ші арна қолда жатыр. Сосын Алматы каналына осы жақында барам. Таратуға тура келеді, көрінеді. Енді әдеттегідей Таңшолпанда сол клиптің тұсаукесері болсын. Көріңіздер. Бейнебаянға тұсаукесері болсын. Бірге көрейік, тамашалайық.
Туған елім, туған жерім, Қазақстаным. Не деген әдемі көрініс, не деген әдемі кадрлар. Тамаша шыққан. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Қазақстан телеарнасына басым деп рахмет айтам. Біз жасаймыз, бізді қолдайтын әрине көпшілікке көрсететін де Қазақстан телеарнасына басым дейім. Ал біз сізге алғыс айтамыз, сізге рахмет. Бүгін студиямызға келіп осы бейнебаянның тұсауын кесіп, бізбен бірге сұхбат бергеніңізге бек қуаныштымыз. Рахмет. Алғысымыз шексіз. Сендерге де рахмет. Иә, жүз жасаңыз, Майра апай. Әмин. Рахмет, өрмен. Сізге тек шығармашылық табыс тілейміз. Өздеріңізге ұсынатын әлі де ақпараттарымыз көп. Алыстамаңыздар.